Қалайсыздар? Бүгін 8-ші сабақ, иә? Барлықтарыңыздың жақсы көрген, менің оқушыларымның ең қатты жақсы көретін сабағы ақшаға хат. Адамның ішкі руханияты мықты болғанымен, егер сыртқы материалдық жағдайға деген көзқарасы жақсы болмаса, адам тағы да іштей құлдырай бастайды. Мен бұрын ойлайтын, ақша туралы айту үшін сендегі миллиардер болуың керек. Себебі менде бұл шектеу болатын. Ақшаны тек қана байлар айтады деген. Бірақ мен содан кейін түсіндім, ақшаны сенде ақша бұл маңызды емес. Себебі сен біліп тұрсың қандай техникалар жасайтын, бірақ болады ғой, білсе де жасамайтын. Мысалы, денсаулық туралы, арықтау туралы мықты адамдар сөйлейді, мықты дәрігерлер. Бірақ өздері істемес. Неге? Себебі өздері айтқан сөздерге өздері жасамайды. Қазақ сөз сөйлейді, бірақ өздері әрекет жасамайды. Олардың өмірлеріне қызықпай қойыңыздар. Әйтеу білімдерін албасаңыздар болды. Мәселен, бізде біреулер бар. Ой, анау атақты өте жақсы сөйлейді, бірақ өзінің отбасы быт-шыт қой деп. Мен айтамын да, о жаным, соның білімін тыңдасам болды ғой, оның отбасында нем бар? Ол сол өзінің айтқан сөзіне өзі лайықты болып жұмыс жасады, жасамады, ол өзінің мәселесі ғой. Ең бастысы жақсы дүние айтты, соның бойына сіңір болды. Басқа ештеңе керек емес. Білмеймін, мен өзімнің өмірлік ұстанымым осы. Енді ақшаға хат техникасы бұл ақшамен қарым-қатынасыңызды жақсартады. Яғни ақшаға хат техникасын болған кезде, қарым-қатынасын жақсартқан кезде, ақша сізге жақсы қарым-қатынаспен келе бастайды. Мәселен, сіз ақшаға қарым-қатынас дегенді қалай түсінеміз? Сіз кез келген жұмыста бастығыңызбен қарым-қатынасыңыз жақсы болмаса, жұмысыңыз өрлемейді, яғни бір басшылыққа дейін көтерілмейсіз. Сондықтан сіз алдымен не істейсіз? Бастығыңыз үшін жақсы қарым-қатынаста боласыз, жұмысыңызды жақсы жасайсыз, кейде жыбырға қаласыз, оның көзіне көрінуге тырысасыз, оған тіпті кейде артығымен жұмыс жасайсыз, бір сыйлықтарыңызды беріп қойсыз. Яғни сіз осылай әрекет жасаған кезде бастығыңыз дейді сізге, одан сізге жақсы қарым-қатынас жасай бастайды. Мәселен, мектеп кезімізде біз мұғалімдердің көзіне түсу үшін бәрін жасаймыз. Тыныш отыруға тырысамыз, мұғалімнің тапсырмасын орындауға тырысамыз, сосын мұғалім не айтса соны тыңдаймыз, сосын мұғалімге жақсы көріну үшін өзіміздің шәкірт ретінде барлық қабілеттерімізді көрсетеміз. Біз ақшамен қарым-қатынасымызды реттеген кезде ақша айналымында біздің бүкіл бойымызға жақсы тарай бастайды. Ақшаға хат. Аппақ парақ аласыздар, қызыл қалам, көк қалам, білмеймін, өзіңізге еркіңіз бойынша аласыздар, ақшаға хат деп жазасыздар. Мен сіздерге бастап беремін, ары қарай сіздер өздеріңіздің сезімдеріңізбен шынайы отырып жазасыздар. Мен сіздерге айтып беріп, жайнап беріп сіз жазғанымен, ақша ол энергияны сезеді. Мен жай ғана сіздерге мысал ретінде көрсетемін. Құрметті ақша, осы уақытқа дейін сенімен сырласып, әңгіме дөккен құрмаппын. Тіпті сенімен қарым-қатынасым қандай деген сұраққа да жауап бермеппін. Жалпы, мен үшін сен мүмкіндіксің. Сен үнемі мен қалауларымды орындаушысың. Сен болғанда мен бақытты боламын. Шынымды айтсам, сені кейде жек көріп кетемін. Кейде сен маған қол жетімсіз болып көрінесің. Кейде тым алыста, кейде қолым жетпейтін ғашығымдайсың. Сен туралы өте көп ақпарат білсем де, сені мен қарым-қатынасымды реттемеппін. Бәлкім сол үшін де дәл қазір саған ақтарыла хат жазып отырмын. Ақша, сен мен шынайы қарым-қатынасымды реттегім келеді. Сенің маған жеңіл, оңай, әрі досым болғаныңды қалаймын. Жүрегіме тыныштық сыйлап, армандарымды орындауға мен үшін жұмыс жасағанды қалаймын. Және сені құрметтеп, сені қажет еткен жандарға сені бергім келеді. Ақша, мен сені өміріме және қажеттілігіме жұмсағым келеді. Сен туралы барлық қорқынышымды, уайымымды махаббатқа айналдырып, ендіден бастап сені өзімнің өміріме алып келем.
құрметті ақша менің өміріме молшылық пен тыныштық және шексіз достық сезіммен кел. Тағы не жазғыңыз келеді? Дәл қазір мен ақшаға туралы өзімнің осы бір хатымды жаздым. Мысалы, дәл қазір осыны жазып алып, мен андай бір толқып кеттім. Расымен де кейде біз ақшаны сондай жек көріп кетеміз ше. Бір андай құнсыздандырып, бір қолдың кірі деп оны, Ал сізбен бізді байланысып тұрғанда сол ақша ғой, телефон не қылып жатыр. Сондықтан жандарым, кейде біз ақшаға деген көз қарасымыз тым нашар болған кезде, о да бізге нашар көз қараспен қарайды. Біз ақшаны қиын деген кезде, ол бізге қиын болып келе бастайды. Біз ақшаға махаббатпен қарауымыз керек. Ақшаны мүмкіндік деуіміз керек. Жаңа байқасаңыздар, мен сені қажет еткен адамға бергім келеді дейміз. Яғни ақшаны жақсы жақтарға жұмсауымыз керек. Сол сіздерге бұл техника өзі сезіммен шығу керек. Бұның бір техникасы, ең бірінші, сіз ақша туралы не ойладыңыз, сосын ең соңында, мысалы қараңыз, мен сен туралы мүмкіндік деп ойладым деп. Өзіңіздің ең соңында осы неге ақшаға сырыңызды ақтарып, қорқыныштарыңызды шығарып, ақшамен дос болыңыздар. Хат техникасын, яғни бір айда бір жасап тұрсаңыздар болады, ақшаға хат техникасын, сосын жыртып тастайсыздар, Содан кейін ата-анаға, әкеңізге жазған хатыңызды жыртасыз, анаңызға жазған хатыңызды жыртасыз, өтініш хатын жыртып отырасыздар. Жалпы жандарым, қандай қиындық болып қалса да, денсаулығыңызбен сыналып жатсаңыз, ақшамен сыналып жатсаңыз да, ата-анамен сыналып жатсаңыз да, жолдасыңызбен сыналып жатсаңыз да, ең бірінші жандарым, осындай бір парақ алып, өтініш хат деп, өздеріңіздің сезімдеріңіздің барлығын шексіз бір әлемге тапсырып, іште сақтамаңыздар. Сіздер іште сақтаған сайын денсаулықтарыңыз құртылады. Денсаулық бізге аманат қой. Өздеріңіз білесіздер, қазір неше түрлі жаман аурулар пайда болып жатыр. Біз басқа дүниелерді ойлап жүріп, денсаулығымызды ұмытып кетпейік. Бұл болмаса, біз болмаймыз. Мен сіздерді жақсы көремін. Мені таңдағандарыңызға тағы рахмет. Ертең бұдан да жақсы сабақтарды бірге тыңдауымызды. Бүгінге осы.